Оңтүстік Қазақстан облысында сирек кездесетін тұқым қуалайтын ауруға шалдыққан 6 айлық бүлдіршінді бірнеше аурухана қабылдамай қойған. Дәрігер бермеген емдеу орталығының кесірінен денсаулығы қиындаған бала өмірмен енді аудандық аурухананың ақхалаттылары күресіп жатыр. Кішкентай Билал Мамыржановтың анасы әлі күнге дейін өзіме келе алар емеспін дейді. 6 айлық ұлының тыныс алуы нашарлап, жағдайы қиындай түскенде жедел жәрдем шақыртып, көмек күткен. Алайда ақ қалаттылар қабылдамай, 3-1-дей аурухананы айналуға тура келіпті. Балам просто так үйде жатты-жатты да тыныс ала алмастан 1-2 жөтелген сияқты болды да көйер қатып қалды. Одан кейін мен баланы алдым да тілін бас, тілі артқа қайтты ма деп тілін неғылуға әрекет жасадым. О, баладан көтерген кезімде аузынан қан шығып кетті баламды. Білесіз бе, мен бұл жерге келдім, одан кейін скоримен қазып жүрдім. Вообще ол жақты да алмайды, басқа жерде де алмайды. Болмайды, менің балам өледі. Билолдың әжесі науқас немересін 4 сағат бойы жедел жәрдем көлігімен облыстағы бірнеше ауруханаға апардық дейді. Кенеттен жағдай қиындай түскен бүлдіршінді жергілікті Қарабұлақ ауруханасына апарған. Емдеу орталығының мамандары кішкентай науқасты Шымкенттегі мамандандырылған облыстық балалар ауруханасына жібереді. Мұнда да қабылдамаған баланы Ақсукент ауылының орталық ауруханасына бағыттайды. Бірақ бұл жерде де ешкімге керек болмаған Билолды қайтадан Қарабұлақ ауруханасына апарып, сол жерде Билолды жатқызды. Қанымен бір тәуліктен соң 6 айлық бүлдіршінің денсаулығы нашарлап, жансақтау бөліміне түседі. Қазір сәбидің жағдайы ауыр. Баланы неге қабылдамайсыңдар деген сұрағымызға біздің науқасымыз емес деген жауап алдық. Сонда бізде барлық емделушілер бөлініп қойылған ба? Немерем сонда кімнің науқасы? Нұрсатта алмайды, Қарабұлақта маман жоқ. Тіпті бізде мұндай дертке шалдыққан балаларды емдейтін құрылғы жоқ. Билол туғанынан өте сирек кездесетін әрі тұқым қуалайтын Худис-Лакс синдромымен ауырады. Әзірге толық зерттеле қоймаған дерт тек тері, қан тамырлары мен буынды байланыстырушы қабықтың зақымдануы дегенді білдіреді. Статистика бойынша аты қорқынышты аурумен әлемнің 200 тұрғыны ауырады. Асқынған жағдайда науқастар 3 жылға дейін ғана өмір сүреді екен. Қазір Билол арнайы аппараттың көмегімен тыныс алып жатыр. Бірнеше сағаттан соң науқасты қайта келген ауылдық аурухананың дәрігерлері баланы босату туралы шешімді ата-анасымен бірге шештік дейді. Ал неліктен облыстық аурухана қабылдаудан бас тартқанын тексеру нәтижесі көрсетпек. Қызметтік тексеру жүргізілетін болады. Енді мұндай жағдай қайталанбайды. Адам қателіктермен үйренеді ғой. Ал облыстық балалар ауруханасындағылар мұндай диагноздағы баланы қабылдау керек болғандарын мойындауға асықпайды. Керісінше ауылдық стационардағы әріптестерін кінәлайды. Негізі сол бала районный больницаға әкелген кезінде жатқызу керек еді, и санавиация ретінде біздің мамандарды шақыру керек еді. Әзірге адам өмірін аман алып қалуға тырыспаған ақ халаттылар қателіктің кімнен кеткенін анықтап жатқанда, кішкентай Билол 9 күннен бері жансақтау бөлімінде өмір үшін арпалыста жатыр. Лимара Салих, Александр Ким, Информбюро, оңтүстік Қазақстан облысы.